Aqida KZ ұсынады. Тәубе. Өлеңнің авторы Ескендір Тасболат. Оқыған Дидар Сыздық. Ертеде азғындықпен қылмыс тұнған өлкеде бар өмірі арылмаған күнәдан болған екен кісі өлтіргіш бір адам. Сәл нәрсеге бұл ашу шақырып жүрген екен көпке тізе батырып. Бірақ кей кез ақыретін еске алып оңашада өкінетін ақ орап. Өкініші өртесе де өзегін, қылмысына сала алмапты тежеуін. Ал талай жан бұл кәззаптың қолынан ажалының көтіп тұрды кезегін. Тірлік оның ұстатады жағаңды, сорлы пенде көкірегі қараңғы. Күннен күнге күнәсіне күн артып, өлтіріпті 99 адамды. Құрбандардың көбейгенмен тізбегі, Алладан тек үмітін ол үзбеді. Ақыл айтып, иманға оны шақырар, бір ғалымды жан ұшырып іздеді. Тәубе етпесем тірі тұрған шағымда, ертеңгі күн жанбаймын ба жалында, деген оймен жолығады бір күні еліндегі мәшһүр манақ ғалымға. Оған айтты, көңілімде мол кірбің, жүрегімді жермен мұңға толтырдым. Осы күнге дейін мына қолыммен 99 адамды мен өлтірдім. Бір басымда күнәләрім көп менің, уайым болды мағынасыз өткенім. Егер енді тәубе қылсам жаратқан, сол күнәмді кешіре ме тек менің. Алдымда бар ажал дейтін бір ақыр, тозақтағы оттан қорқам сұрапыл. Бір Алланың тура жолын табатын айтыңызшы, маған қазір бір ақыл. Қылмысыңның сезіп тұрмын шамасын, деді ғалым. Енді не бақ табасың? Алла сені кешірмейді ешқашан. Демек, мәңгі жаһаннамда жанасың. Бұл жауаптан бойын баурап ыза кек, манақты да өлтірді ол тұра кеп. Осылайша ажалына 100 жанның себеп бопты бойға сіңген сүмәдет. Бірақ оның жаны тыныш таппады, кеңес берер жан іздеді жатпады. Сөйтіп жүріп бір ғұлама адамның ниет қылып босағасын аттады. Оған да айтты, 100 адамды мерт қылдым, қанша жанға ауыр азап шектірдім. Енді ертеңгі күнім қалай болар деп, сізден көмек сұрағалы кеп тұрмын. Ешбір амал жасамаппын оламды, осын ойлап, ақша жүзім қуарды. Егер енді шын көңілден тәубе етсем, Алла менің кешіре ме күнәмді. Ғалым айтты, кешіреді ол Алла, тек нәпсіңді салсаң болды бұғауға, жаратқанға серік қоспа, басқасын шын пейілмен болар сірі сұрауға. Айтар болсам саған сырын мұның мен, мынау елің азғын ел ғой бүлінген. Егер қалқам қоям десең күнәңді, кету керек басқа жерге бүгіннен. Намазы мен оразасы өтелген, тағдыр сынын қаймықпай ақ көтерген. Бір Аллаға құлдық қылған бір ел бар, бақытыңды табарсың сол мекеннен. Я, ол жер жақын емес, алыста. Сен де олармен құлшылық қыл, қалыспа. Бірақ қайтып келіп жүрме бұл еліге, ақыретте жетем десең табысқа. Алғыс айтып, жігіт шықты қуанып, ғалым берген кеңестерді құп алып, табан тіреп алыстағы сол елге жетсем деген мақсатына жұманып. Ізгі ойлары алға сүйреп сотқарды. Ғалым айтқан ғазиз елді бетке алды. Бірақ
әттең барар жерге жете алмай, орта жолда ажалда оған кеп қалды. Мақсатына жетпей жігіт өледі. Ажал оның барары жолын бөгеді. Сол уақытта таласты оның жанына рахмет және азап періштелері. Біріншілері білдірді оған мейірім. Қараңыздар, оның ізгі пейілін. Бар қылмысын тастап және тәубе етіп, тақуа елге бұрған еді зейінін. Жаратқанға келе жатты ол адымдап, жүрегінде иман оты жалындап. Сондықтан да лайықты жан жұмаққа біз аламыз оның ғазиз жанында. Жауап берді азап періштелері. Расында оның жақсы істері кемеді. Есесіне қаншама адам өлтірді. Тозаққа да осындайлар керегі. Екі жақта ие болмай жеңіске, бірі тозақ, бірі тартып пейішке. Сол сәт қазы болу үшін ортаға келді адам кейпіндегі періште. Мен айтайын әділ үкім, көнсеңдер, екі жақтың қашықтығын өлшеңдер. Келген жермен барар жердің арасы қайсы жақын, соны анықтап көрсеңдер. Несібесін білу үшін оның шын, қанша сапар шеккендігі көрінсін. Жаман жақ пен жақсы жақтың қайсысына жақын болса, соған шана берілсін. Періштелер қоя салап таласын, өлшеп жатты екі жақтан нарасын. Жұмаққа ма, тозаққа әлде лайық па? Білмек керек бұл пенденің бағасын. Оңға барса, жұмағы тұр гүлге орар. Солға барса, жаһаннамда күл болар. Өлшей келе, орта жолдан жігіттің асып барып өлгендігін білді олар. Бұл марқұнның бар екен ғой көрері. Ертең үшін уайым қайғы жебеді. Осылайша оның жанын сол күні алған екен рахмет періштелері. Сізде бұған зейін қойып қараңыз. Бұл хадистен біраз ғибрат табамыз. Әрқашанда ізгі иманды жандармен бәріміздің жақын болсын арамыз. Азғын орта итермелер жаманға, ондай жерден бас тартайық табанда. Жақсы дос пен тақуалы жандармен бірге болған бақыт табар әманда. Көкке дейін жетсе дағы көп күнәң, сеніміңді батпасын тек көк тұман. Шын тәубеңді қабыл етер бір Алла, ешқандайда кедергілер жоқ бұған. Азғырады шайтан сынды жау небір, оған ерсең бар өмірің әурекіл. Көкірегінде жаның барда кідірмей, бір Алладан рахым сұрап тәубе қыл. Тәубе қыл да сұра Алладан кешірім. Ашсын саған жәннат бақтың есігін. Қаншалықты болса сенің ниетің, соншалықты болар және несібің. Тәубе сені жетелейді жұмаққа. Ниетпенен амал еткін, бірақ та осы шағын хикаядан көргендей, тәубешіл жан жетеді екен мұратқа.